Қайырлы күн, құрметті магистранттар. Көп адамдардан бізге келетін сұрақ, біздің оқу бағдарламасы деген не деген сұрақ қойды да. Оқу бағдарламасы деген ол біздің мамандық па, әлде не деген сияқты сұрақтар қойып жатады. Соған бүгін бір жауап беруге тырысайын. Оқу бағдарламасы ол сіздердің Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің бекіткен заңнамасына сәйкес, құжаттарына сәйкес белгілі бір мамандықтарды қазір оқу бағдарламасына кірістірді. Яғни баяғыдай бір мамандық емес, қазір сіз оқу бағдарламасын таңдайсыз. Сонымен қоса екінші сұрақ мынандай нәрсе болады. Қазір біз магистратураға, университеттерге гранттар бөліне ме, әлде біз студентке беріле ме деген сияқты сұрақ туындайды. Қазір грант оқу бағдарламасына беріледі. Егер сіз сол оқу бағдарламасы бойынша грант ұтып алатын болсаңыз, сіз қалаған университетке өзіңіз оқуға түссеңіз болады. Егер ол университетте сіздің оқығыңыз келетін мамандығыңыз болса, ол екі болды. Және оқу бағдарламасы байланыстыратын нәрсе мынау. Мысалға, логистика деген оқу бағдарламасы, немесе көлік қызмет деген оқу бағдарламасы бар. Көлік қызметінің өзінің ішінде екі мамандық бар. Көлік түрлерінің өзара қарым-қатынасы және тасымалдауды ұйымдастыру, қозғалысты басқару деген бар, немесе санитарлық профилактикалық іс-шаралар М150 деген оқу бағдарламасы бар. Оның ішінде еңбекті қорғауды басқару жүйелері, өнеркәсіп қауіпсіздікті техникалық реттеу деген сияқты мәселелер бар. Яғни мен санитарлық профилактикалық іс-шаралар деген оқу бағдарламасын таңдаймын, соның ішіндегі мамандыққа түсе берсем болады, екеуінің біреуіне. Мейрамхана ісі және мейрамхана бизнесі деген нәрсе бар. Оның ішінде уже екі тоже мамандық бар. Мейрамхана және мейрамхана менеджменті бар. Мейрамхана және мейрамханада қызмет көрсету технологиясы деген сабақтар бар, Сондықтан сіздер қазір оқу бағдарламасын таңдайсыздар. Сол бойынша грант ұтып алатын болсаңыздар, сіз қалаған университетте, сіз қалаған мамандық бойынша оқысаңыздар болады. Егер видео пайдалы болатын болса, онда міндетті түрде каналға жазылып, лайк басып, сұрақтарыңызды осы видеоның астына қалдырып кетсеңіздер болады.